Бір күні желіні аралап отырғанда осындай жолдарға тап болдым: "The secret is not to chase butterflies, but to take care of the garden so they'll come to you." Осыны қазақ тіліне аударып берейін: Бар құпия көбелектерді қуалауда емес, олар алдыңызға өздері ұшып келетіндей бау-бақшаңызды күтіп-баптауда жатыр. Расымен де, кез келген бастамада табысқа жету үшін күнде бір қадам алға басып, соңында көздеген мақсатымызға жете аламыз. Бірақ мұратқа апарар жол түрлі кедергі мен қиындықтарға толы болады. Сол қиындықтардың ішінде ең үлкені – өзіңді басқа адаммен салыстыру. Өзіңізді жақсы оқитын сыныптасыңызбен немесе өзіңізге қарағанда жалақысы көп әріптесіңізбен тоқтамай салыстырып жүргеннен түк те шықпайды. Сіз тек одан сайын мазасызданып, көре алмаушылықпен уақытты бос өткізесіз. Бақытымызға орай, осы уға қарсы дәрі бар. Ол – тек өз бастамаңызға зейін қойып, басқалар не істеп жатыр деп алаңдамай, олар жайлы толықтай ұмыту. Басқаның бақшасында өсіп тұрған гүлін аңдумен уақытты босқа жоғалтпай, одан да өзіңіздің аяқ астыңызда өсіп тұрған гүлдерге қамқор болып, уақытында суарып, арам шөптен тазартып жүрсеңіз, бір күні құлпырып тұрған гүлзарыңызға міндетті түрде бір емес, көптеп көбелектер ұшып келеді.